жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөз де басқа, жолымыз да бөлек. Неге кетип баратқан екен? Іші баған екен, асагенти. Қайсысы? Бағанасы гаишник бар ғой. Соның мұны водителін әкетіп баратқан екен. Сен тоқтатмай енді? Білмеймін. Баратқан екен. Қой, а неге? Штраф қолажат келген. Мен қара қысып атыр мен. Пикса. Мен осы ма? Иә. Қысып атыр десе, бауырыңыз, бауырыңыз ар жағында. Орын бар ма? Мына жер көрсетті, мына жер көрсетті. Ха? Құрметті оқырмандар, өздеріңіз көріп отырғандай, бір жеке көлік құралында полиция қызметкері белгісіз телефонмен кетіп бара жатырғанын көріп, біз видео түсірген болатынбыз. Ол кезде біз 8-ші ақпан күні сағат 8-дер шамасында Алматы қаласынан трассы бойында Бозарық кольцевойдан өтіп кіріп келе жатырған болатынбыз. Примерно шамасы Тұлпар парктарының қасы ғой. Әлі зоопаркқа жетпегенбіз, жаңағы хайуанаттар үйлеріне жетпегенбіз. Жалпы менің айтпағым, бұл жерде білесіздер, бізде Шымкент қаласында әрбір полиция қызметтік көлік құралында жүрген кезде қауіпсіздік белдігін тағып, бәрі заңға, стандартқа сай жүреді. Анық. Ол бәрімізге анық болды. Себебі бұл жерде Руслан ағамыздың еңбегі бар, біздің еңбектеріміз бар, сонымен әйтеуір заңға сәйкес жүретін болды бұлар. Ақиқатты мойындайтын болсақ. Ал енді өздерінің жеке көлік құралдарын мініп жүрген кезде полиция қызметкерлері белдік тақпайды, фар жақпайды, поворот жақпайтын бір осындай әрекеттер бар. Неге? Оны басқа полиция қызметкері тоқтата алмайды. Телефонмен алдынан нағылы сөйлесіп кете беретін бізде қанша видеоларымыз бар. Полиция қызметкері тұр жол бойында, екінші полиция қызметкері өзінің жеке көлік құралында телефонмен сөйлесіп кете береді ременсіз алдынан. Оны тоқтатпайды. Қазір тоқтатпайтынына дәлел мен сізге көрсететін боламын. Сөйтіп біз оны түсірдік, түсіріп едік, ол басын езеп бүйтіп жақтырмай, бүйтіп не болды, неге түсіріп жатсың дегендей, себебі мен жоқпын ол көлік құралының ішінде, артында отырған болатын. Алдында бір інім түсіріп отырған болатын. Иә, оларды танымағандықтан олар не пысқырмады, бір жеріне қыстырмады даже. Сөйтіп не қылдық? Оны тоқтатайық десек тоқтатпады, қолымызды изедік, тоқтамады. Сомен алдымыздан бұрылғыш шамдарын жақпай, бізді қысып, бір іс-әрекеттер жасап тоқтатты. Менің ойымша ол полиция қызметкері телефонмен артта келе жатырған екінші полиция қызметкері бар екен. Яғни екеуі әріптес қой, бір көлік құралында жүрген экипаж қызметкерлер. Сол қызметкерге звондап, немесе рациямен шығып, мұны артындағы құйрықты тоқтат деген болу мүмкін. Бізге ол қараңғы. Сөйтіп, артымыздан келіп полиция қызметкері тоқтатады. Біз ананы түсірген себебіміз правонарушениесі бар анық. Бұл полицияға көрсеттік видеомен дәлелдеп, бұл полиция қызметкері хаттама толтырмады. Неге? Басқа қарапайым қазақ еліне, қазақ халқына толтырады екен да, өздеріне келген кезде толтырмайтынын дәлелдеп берді осы видеода. Сөйтіп бізді полиция қызметкері тоқтатқан болатын, ары қарай көріңіздер. Неңіз ғой, ә? Ал? Кетіп баратқан бірге ғой сізден, ә? Иә. Сол машинаға неге кедергі келтіріп отырсыз? Кан
Sen dalıdesin. Ne gibi bedremen getip baradın? Öyle. Bu yerde barlığı kamera var. Oldu. Çocuğun gibi barlığı. Yok kanat mağan dalıdep verir misin? Oldu. Bedremen getip baradın. Çünkü öyleyiz. Мен дәлдесең ішкен берем бе? Дәлдейміз, қосымша дәлдейміз. Негізі жаңа атынан патрульдік полиция қызметкері келе жатыр, екеуі әріптес болып тұр ғой. Демек, мына көлік құралын, жеке тұлғаның көлік құралын басқаруға құқығы бар ма полиция қызметкерінің? Сіздер не дейсіздер? Басқаруға құқығы бар ма? Бізде мемлекет қаражатынан қанша мың ақша бөлініп, Шымкент қаласында 4 эвакуатор жүріп жатыр. 4 ауданға 4 эвакуатор. Мүмкін аз шығар ол эвакуаторлар. Бірақ дегенмен құқық бар ма оған жүргізуге? Ременсіз телефонмен бұрылғыш шамдарын жақпай жолаға ауыстырып бар ма оған құқық? Артынан қызметкер келе жатырған екен, неге эвакуатормен тасымайды? Демек, сыбайлас болу жатырған болуы мүмкін ба? Жоқ, бірінші бөлім, 7-ші тармағын орындасаңыз, командир. Фиксация керек өзіңізге. Иә, фиксация керек. Видеоға түсіп тұрсыз, YouTube-қа шығасыз, командир. Мен ұстап тұрайын да, мен ұстап тұрайын. Сізге сенбей тұрмын мен. Мен машинама қоймасай болмасам, командир алсай анам. Алсаңам. Иә. Сіз түсіріп отырсыз ғой, әлеуметтік желіге салған мен сізге тыйым саламын. Сіз ба? Иә, азаматтық кодексінің 145-ші бабына сәйкес. Сіз тыйым саласыз ба? Мен тыйым саламын сізге. Неге? Мен үстіне шағымдануыңызға болады. Әлеуметтік желіге. МВД тыйым салсын да маған. Сіз жеке тұлға үйіңізде болсам, сіз запрет қоясың, дұрыс па? Мен үйімде, сен қазір қызметте жүрсің ғой, командир. Дұрыс қызметте ме мен? Иә, қалай желіге салсам? Сіз мен үстіне шағым беретін болсаңыз, пожалуйста, шығып берейін. Обязательно, мен сіз қазір диспетчерің остановкада. Диспетчер емес. Автокөлікті қысып атсыз. Жоқ, көрсетсеңізші, дәлелдесеңізші. Хаттама толтырамыз ғой. Толтырамыз, иә. Бұл беспричинный остановкада. Беспричинный емес ол. Бұл көрсетіңіз. Автокөлігіңіз лай. Лай? Иә, артында мемлекет белгісі оқылмайды. Мен трассадан келе жатырмын ғой қазір. Өзіңіз көрсеңіз де болады, мемлекет белгісі. Енді лайды не істейсің? Лай деп жазасың ба? Тазалау керек. Бұл жазу. Міне, құрметті оқырмандар, бізді полиция қызметкері тоқтатты. Қазақстан Республикасының жол жүрісі туралы заңының 52-ші бабы бар. 52-ші бабында нақты чётке көрсетілген қандай кездерде тоқтатылатын. Енді бұл тоқтатты, қыстың деді. Сөйтіп қысқанын дәлелдей алмады да бейнежетонмен, жаңағы камералармен бірнеше уақыт тұрып. Кейіннен екінші правонарушениеге секірді. Дұрыс па сол? Сіздер не деп ойлайсыздар? Біздің полицейлер осындай қызмет істеу керек па? Бұған МВД үйретіп отыр ма, әлде басшы құрамдар үйретіп отыр ма осындай іс әрекеттерді? Заңды бұрмалауды. Екінші правонарушение, номерің лай деді. Көлік лай деді. Лай ғой мынау деді. Номерің лай деді. Лай болса не істейміз деп еді? Көрінбейтін номер деді. Соған хаттама толтырамыз деді. Сен ана жерде айтады, түбі бір хаттама толтырамын деген жері бар, по-моему. Тазалау керек. Бұл жасай. Азаматтық кодекс. Жоқ, сен әкімшілік кодексінің 630-жылдың бірінші тармағы бойынша. Мына қазір регистрация болып жатыр ма? Әрине. А где предупреждение? Не предупреждение? Оны қарастырмаған ескерту. Жоқ, жазылу керек қой мына жерге. Видео сен видеозапись. Аудио видео түсіріп жатыр, мен сізге ескерттім мен оны. Ескерткен жоқ. Енді ескертіп жатыр. Видеоға жазылып жатыр, командир. Құрметті оқырмандар, мына жерде полиция қызметкері айтып жатыр, ескерттім дейді. Водитель айтып жатыр, жүргізуші айтып жатыр. Біздің көлік құралын жүргізіп келе жатырған ұлық екеуміз айтып жатыр. Мынау видео түсіріп тұр ма дейді, иә дейді. Сіз ескерттіңіз ба дейді, иә дейді. Ескертпедіңіз ғой дейді да. Сонда құрметті оқырмандар, біз керең болып қалдық па? Әлде көрермендер керең ба? Егер біз алдамайтын болсақ, видеоны қайтадан басынан бастап көріңіздерші, мүмкін біз бірдеңе өткеріп алған шығармыз. Мынандай минутты, мынандай секундында айтқан екен асеке деп көрсетіңізші. Егер айтқан болса, иншалла осыдан кейін вообще видео түсірмейтін боламын. Егер айтқан болса. Енді полиция қызметкері ғой, ішкі істер министрлігі, біздің құқықтарымызды қорғайтын қызметкерлер ғой, алдамайтын шығар. Әлде алдайды деп ойлайсыздар ма? Әлде біз керең болып қалған шығармыз? Қалай ойлайсыздар? Бәрі YouTube-қа шығады, гүл болады. Гүл боласың деп не алмай қойыңыз. Не деп айтсын? Ескертіп жатырмын. Енді сен айтсай, бес причина тоқтатып тұрдың ғой деймін мен. Артқы номері лай. Одан бөлек автокөлікті қысып жатсыз.
Kan körsetti, dokazat et. Protokol toltıramız mı? Onun bezri men ketip baratı. Daleliniz var mı? Ya, bar. Daleliniz görsetiniz, pajalısta. Toltırasın mı? Şağın berseniz boğadı oğan. Toltırasın mı? Oğan şağın beres. Toltırasın mı? Jür, bar, tohtat et. Şağın beres oğan. Sen men birge ketip baratır mı? Kayıs sanga kabarasın, vada kanal mı? Hürmetli okumandar, biz aytıp jatırmız. Anan sizden arıptesiniz mi? Ya. Kayda baratır, jeke kölükte aydap. Onun narışenileri var bizde. Dalildeyip körsetik ba desek, video dalilderiniz bar ma deyit. Karañızlar, sırağına. Video dalilderiniz bar ma deyit. Ya bar desek, onda onu şağım kaldırasta deyit. Ar bir prava narışen üçin şağım kaldırıp jüremiz ba? Sonda közümen körüp turgan närsege burmalaw jasayt. Halıqtı közümen körüp turup, hattama toltura beret. Sen nömerin lay, nemese brizgavigin jok, farın, ksenon, led, anomno, toltura beret. Toqtatıp alat da aynalıp jürüp, prava narışen izdep toltura beru kerek ba? Qayda video dalil? Özlerinden sorasaq, aşılanıp, başqa pravonarushenilerdi izdep, aqtarıp jürüp toltura beret. Osı ma bizdi qorğaytın polisiya qızmetkerler? Sizler ne dep oylaysızlar? Sizlerdin pikirleriniz öte maŋızdı. Osı videonun astında komentariy qaldırıñızdar. Joğarğı derejedegi adamdar, bilik ökümet başçılar körü üşin like, komentariy, videonu taratıñızdar. Sizlerden ötim soraymız. Sonda gana ministerlerin qulaqtarına barıp şalınadı osı sözlerimiz. Bak mesela fidan skorsin. Hıh. Jeton döşürüm qayt qosam. Jeton döşürüm qayt qosam. Hıh. Neni körsetiz? Qayt qostum. Neni şo qayt qostum? Öşür qaytdan qosulatsın da? Ya, fidan skorsin qoyup qosam. Ya, ya, ya. Dokazatın körsetsin işi. Ne dokazatız? Men qısdı deyip atsın bay? Men altına geratsın, qısıp atsız. Ya, körükkes onu. Qısıp atsın başta. Командир, мен асып тұрмын. Әкімші қатыма толтырған енді осында боласыз ба? Ал, азамат. Ал, азамат қатыма толтырған ба? Бас мезге, азамат. Иә, сәтте керек. Жүрме. Мен үшін отыз кетті. Енді? Рациядан алдырамыз. Осы жерге әкелетін ба рациядан? Алдырамыз. Неден алдырасыз? Қызметтік куәлігіңізді ішті. Бізге дәлдеп берсем болды емес па? 765 жоқ қыз екесіз. Жоқ, қазір көрсететін бе осы жерде? Көрсетеміз, иә. Қалай оны көрсетесіңдер? Мүмкіндігінше қазір көреміз. 745-345. Қызметтік көлемі. Айдос есім. Айдос? Айдос дейді. Причина остановка. Причина арты мемлекет бесін лайы. Толтырасың ба? Толтырамын сол. Болды әкел, сен басқа нәрсені айт тоқтаттың ғой сен. Қыстың дедің ғой. Ол екіншісі. Жоқ, сен қысқан көрсетсе дәлелдесін. Құрметті оқырмандар, көрдіңіздер мына жерде. Тоқтатқанымызды. Қысып тоқтаттық деді. Қыстың содан кейін тоқтаттық деді. Енді лай деді. Номерің лай деді. Номерің көрінбейді деді. Секіріп кете бере ма? Алдай ма? Сіздер қалай ойлайсыздар? Әлде МВД сөйтіп үйретіп отыр ма? Әлде басшы құрамдар сөйтіп үйретіп отыр ма? Бұл жерде ішінде видео түсіретін заңнан хабары адамдар талап етіп тұрған кезде, ал заңнан хабары жоқ жүргізушілер не істейді бұлар? Бар білгенін қыла ма? Сіздер қалай ойлайсыздар? Бар білгенін қыла ма? Бізде тоқтатып алды, болды, правонарушение іздеп жүр, айналып жүр, таба бере ма? Жол жүрісін қауіпсіздігін қамтамасыз ететін полиция қызметкерлер осындай болса, халықтың сенімдігін қашан алады бұлар? Бір апта көлік тоқтатып, сол фиксация керек болады. Көшер, Байдеке көшесі қиылсын. Біз ремен тақпай жүрген едік деп айтты. Менде бар фиксация. Қайдан ойда сол? 759. Барамыз ба водоканалға? Не үшін? Бағана командирға протокол толтырыңыз.
Не үшін шағым берем? Протокол толтырмайсың ба? За то, что бедремен кетіп баратым. Мен болып жүрмін. Тыңдай бергім келеді. Кен тағы бір тыңдап көрейікші. Мен болып жүрмін. Мен дәлдеп беремін ғой. Дәлдеп беремін. Өз шара көреді. Басқармаға шара көреді. Бастар тұрсың ба? Біздің басқармада өз шара көреді. Жоқ, бастар тұрсың ба? Нені? Дәл протокол толтырып. Мен жазбаймын ғой. Тыңдай бергім келеді. Кен тағы бір тыңдап көрейікші. Мен жазбаймын ғой. Жүр, неге? Шағым бересіз өзіңіз. Жүзек шақырыңыз. Бұрмалап аттым ба? Жоқ, бұрмалап атқан жоқ. Білесің ба қанша қайсы статья бұрмалау? Не оқады? Бұрмалау. Нені бұрмалап атсыз? Сен бұрмалап аттың. Шағым беріңіз, пожалуйста. Не үшін, не үшін мен шағым беремін? Сізге жазбаша жауап береді сізге. Енді қайтсын енді. Бір экипажда екеу үшеу болып жүреді. Бір-біріне толтырмайды. Толтырмаудың барынша амалын жасап жатыр. Біз айтып тұрмыз, мына жерде мындай қызметкер белдік тақпай телефонмен сөйлесіп баратыр деп. Даже сол полицияның өзімен сөйлесіп отқан шығар телефонды. Болмаса қасында отырған куәгер де бар ғой, свидетель ретінде. Сонда жай қарапайым халықты алып толтыратын барлығын амалын қарайды да, ЦОУ бекетіне звондап, ЦОУ-дан бағанағы Асқар Алибаевтың қызметкерлерінен талап етіп, маған мына жерде мынандай-мынандай машина, мынандай-мынандай номерде қысты, осыны көріп беріңдер правонарушениесін. Неге өзінің қызметкерінің правонарушениесін талап етпейді? Мынандай-мынандай машинада бір қызметкер әріптесім телефон сөйлесіп баратқан екен, белгісіз кетіп баратқан екен деп өздеріне келген кезде ізденбейді да. Басқа жай қарапайым халыққа келсе, сен белгісіз кетіп баратсың, міне мынандай ЦОУ-дың камерасына түсіп қалдың, міне планшетпен немесе телефонмен көрсетеді. Қашан әділдікке, жаңа Қазақстанға қол жеткіземіз? Осындай ескі полицейлердің себебінен біз қол жеткізе алмауымыз мүмкін ау. Бұны Тоғайып мырзамыз біле ме екен? Причина остановка көрсет. Причина мемлекет белгісі лай, оқылмайды сізге. Арты мемлекет белгісі лай деп. Сен мен не үшін тоқтаттың? Сол бойынша тоқтаттым. Тыңдай бергім келеді. Кен тағы бір тыңдап көрейікші. Причина мемлекет белгісі лай, оқылмайды сізге. Арты мемлекет белгісі лай деп. Сен мен не үшін тоқтаттың? Сол бойынша тоқтаттым. Не өтірік сөйлеп отырсың? Сен бірінші қысып кетті деп отырсың ғой? Қосымша қысып кеткеніңіз. Қашан дамимыз сендер осындай халықты алдай беретін болсаңдар? Қашан дамимыз? Қашан дамимыз? Қашан бізге туристер келеді? Қашан сендер ремен тағып жүресіңдер? Қашан сендер ремен тағып жүресіңдер? Менде доказательство бар, жүр толтырасың ба? Бастартасың ба? Ютубқа шығасың, ойланып сөйле. Жеке куәлігіңіз. Бар, мен сен мен доказатын бер. Бесіңіз мен әкімшілік қалтамды толтырамын. Келіспесе келіспеймін деп айтыңыз. Бір доказат етпей ма? Жеке куәлігіңіз. Арты мемлекет лай оны доказательство. Көріп тұрмыз. Шығыңыз, көріңіз. Қанша оны қандай анықтаймыз? Қанша процентті көру керек? Қанша процент лай болу, лай екенін қалай анықтаймыз? Оны көреміз. Көзіңде фиксация бар ма? Лай оқылмайды. Көзіңде лицензия бар ма? Метрологиясы бар ма көзіңнің? Сіз ол бойынша шағым берсеңіз болады. Сен мен қазір тоқтат, протокол жазбай, арыз жазайын деп отырсың ба? Арыз емес, мен сізге хаттама түземін. Сіз келіспесеңіз келіспейді айтыңыз. Жүзек шақырайын мұнда. Шақыра беріңіз. Маған жеке қойыңыз. Өзіңіз шақырайын ба? Шақыра беріңіз. Бол күтесің қазір шақырамын. Әлі телефонын бер. Жеке басыңыз куәлігін беріңіз маған. Жоқ, сен бірінші доказат етсе айналайын ау. Доказат көріңіз, шығып көріңіз. Нені шығып көрейін? Арты мемлекет оқу мүмкін емес. 595 3-3 пункті бойынша. Не деп оқу керек? Не деп оқылу керек? Қалай оқылу керек? Ол ла... Инспектор, мен түсіп көрсем бола ма? Мемлекет белгі оқылмайды. Мен түсіп көрсем бола ма? Құрметті инспектор, мен түсіп көрсем бола ма? Мен түсіп көрсем бола ма? Бисмилла. 010 Улуш 10. Трассадан келе жатырмыз, қалаға енді кірдік. Бұл? Қаншалық дәрежеде жазылған лай екен? Бізге оқылып тұр. Сіздің көзіңіздің ақауы барына біз кінәлі емеспіз. Кеттік, отырайық. Жүзек қызбанда, өз қызбанда. Али, телефон берші. Али, телефон берші. Жеке куәлігіңізді бересіз ба? Берем ғой енді, сен дәлелдесей. Дәлелдегенді қолдайды, мен сізді дәлелдеймін. Нені дәлелдеймін? Сіздің дәлелдейді. Ал?
Lan? Menin Almat'tan geldim bu. Hele üye gidecekken çok mu? Ya maladet. Ağzı şu spalı. Biraz vaktini üstü bala veresin ben de kesmesin bala koydu. Fiksel sen kurcetsin, kısık etken. Ay dur bu artık emir getiresi okumaydı, sol boyu şıkak ettim. Fiksel sen kurcetsin, kısık etken. Ay dur bu artık emir getiresi okumaydı, sol boyu şıkak ettim. Sen kısık etti de bu Türk öyle vaktin beni. Asıl kısıkar çoksun sen de. Yok. Ol reminden kaşıp meni kısık etti, onu da bize. Meni şuna kısık etti oğlum Arşu. Hürmetli hizmetkar kısık etti degen onu toptap gider gitti kuzu. Bir bağıtta gelecektir o, bir bağıtta sıkalay o kısık. Muhabbetten geldinizler de, mende beni şuna kısık etti oğlum. Ne istiyorsun? Bırak memleketin belgesi layık eni oğlum. Yok, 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 yok,